қорлық көрдім ғой, мен бұл жерден қорлық көрдім. Айдың күннің аманында күйеуім жындыханаға жатқызды. Қорқынышты, өйткені ауыр халдегі науқастардың бөлімі өте ауыр психикалық аурулар жататын бөлім екен. Сол бөлімге алып кірді ғой мен. Дәрменсіз келіншекке диспансер дәрігерлері қандай диагноз қойды? Стационарлық ем жалғастырмаймын деген екен, бөлімшеден шығарғанбыз. Аяқ қолы байланып, адам төзгісіз тағдырға ұшыраған әйелдің ащы зарына тағы кімдер жауапты? 3 досымен келіп, кәдімгі скотчтап алып кетті. Сіз естімеген сұмдық, 6 ай ашылмаған шындық жедел түсірілім бағдарламасында. Кім кепіл тағы мені бір жолдан ұрлап кетіп, бір шықпайтын жерге апарып тастамасқа. Алып келді, мен прямой әшке алып кірді, әжгіздіріп тастаңыздар. Бұған не дейсіз? Бірер сәттен соң. Құрметті көрермендер, жедел түсірілімде бүгін арнайы шығарылым. Жалпы Түркістан облысында жалпы мынау отбасылық зорлық зомбылық, отбасылық қиындық деген дүние белең алып тұр. Бүгін біздің студиямызға арнайы Диара ханым келіп тұр. Ол кісінің айтуы бойынша мынау өзінің жұбайы, азаматтық некедегі 4 баланың әкесі айдың күннің аманында психодиспансерге жатқызып осыған байланысты бүгін арнайы қонаққа шақырдық. Диара ханым, студиямызға қош келдіңіз. Жалпы бұл оқиға қашан болды, осыған байланысты айтып берсеңіз? Бұл оқиға осы жылдың март айының 9-ына болды. Күйеуім екеуміздің арамызда бір конфликт болған. Содан мен полицияға арызданғанмын, ұрып соққаны бойынша. Бұл кісі мені үйде жатқан жерімден кіріп, 3 досымен келіп, скотчтап алып кетті. Содан молдаға апарам деді. Содан қарасам, жаңағы 2,5 сағат жүріп, Шымкент қаласындағы психодиспансерге бірақ апарды. Сол жерде білдім. Сонда ол психодиспансерге алып барған кезде енді дәрігерлер тексеріп бірден шығарды ма, жоқ әлде белгілі уақыт болды? Мысалы, сізді қанша күн ұстады ол жерде? Әлде бірден жіберді ма? Осыған байланысты айтыңызшы. Мені біріншіден жалаң аяқ апарған. Өздері сүйреп алып кірген. Менің еркімнен тыс болды. Мен кірмеймін дедім. Алып кірген кезде, врач, уже приемныйға алып кірген кезде, врач Ибрагимова ма деп мені қарсы алды. Мен сол кезде түсіндім. Уже бұл жерде сөйлесіп, келісіп алған екендігін түсіндім. Содан кіре салып, мені жаңағы бәрі жүргізмей, жаңа отырғыздырып жатыр ғой. Мен бір звонокқа рұқсат етіңізші деп жалындым врачқа. Өйткені ешкім білмейді, мен бұнда алып келгенім деп жалындым. Бірақ оған ешкім мән берген жоқ. Рұқсат еткен жоқ звондауға. Содан ешқандай не менің куәлігім бар, не күйеуімнің куәлігі бар, ешқандай куәлігіміз де жоқ. Құжат сұрамады, бірден алып қалды. Иә. Сөйтіп, кәдімгі жүйке жүйесімен ауыратын жындылардың ортасына тастады ғой. Солай десек болады ғой енді, бұлай енді жалпақ тілде, томпақ тілде айтқан кезде. Дәрі берді ма, сондай бір нелер болды ма өзінің, мысалы, арнайы жүйке жүйесімен ауыратындарға дәрі береді, сондай дүниелер болады. Сол кезде сізге ұсынды ма дәрі? Мені жаңағы приемныйдан мен қарсы болып тұрсам да сүйреп, 2 қызметкер ішке алып кіріп кетті. Ешкім менімен сұхбаттасқанда жоқ, ешкім тексерген де жоқ. Прямой сол ең ауыр ауытқуы бар бөлімге алып барды. Сол жалаң аяқ алып барып, ең ауыр халдегі жаңағы науқастардың палатасын алып кірді.
И ол жақта олар сразу біледі екен, жаңағы надзиратель, мейірбикелер, олар сразу түсінеді екен, мынау ауру ма, сау ма, сосын маған сен неғып жүрсің деді да, мен спокойно кіріп келе жатырмын ғой. Сосын айттым, осындай күйеуім әкеп тастады. Мен өзім де білмеймін не үшін келгенін. Содан олар мені жүріңіз, мына жақта сіз сияқты бір қыз бар, бас дені сау деп сол басқа палатаға жатқызды. Ол қыздың да өгей шешесі әкеп тастаған екен, дені сау. Бірақ ол 45 күн болып жатқанына. Мына Шымкент қаласына келдік. Бұған келуіміз бекер емес. Мына өздеріңіздің қазір арттарыңызда тұратын бұл облыстық психикалық орталық. Сондықтан біз бүгін дәрігерлерден, мамандардан сұраймыз, шын мәнінде Диара ханымды алып қалды ма ол жерге, не себептен алып қалды? Осы сауалдардың барлығына жауап іздейтін боламыз. Енді қазір кіруіміз, кірмеуіміз не ғайбыл, өйткені алдымызда күзетшілер болуы мүмкін, басқа да бізді тоқтатуға, тосқауыл жасауға басқа да күштер жұмылдыруы мүмкін. Сондықтан біз қазір лажы болса ішке кіріп, оқиғаның ақ-қарасын, анық-қанығын білуге келе жатырмыз. Бірер сәттен соң көретіндеріңіз. Қорлық көрдім ғой, мен бұл жерден қорлық көрдім. Айтып қойды уже. Құрметті көрермендер, міне бірнеше айлар бұрын дәл осы жерге келіп, міне Диара ханым қорыққан, дәл осы орталықтамыз қазір. Диара ханым, сіз қай жерде жаттыңыз мына жерде? Қай жерде тұрасыз? Екінші бөлім. Екінші бөлім. Мынау екінші бөлім, әйелдер бөлімі. О жақ қандай екен, іші қандай? Ол сөзбен айтып жеткізе алмаймын. Сөзбен айтып жеткізіңіз. Қандай өте қорқынышты, өйткені ауыр халдегі науқастардың бөлімі, өте ауыр психикалық аурулар жататын бөлім екен. Сол бөлімге алып кірді ғой мен. Ол жақта маған мәжбүрлеп психотроп дәрілер ішкізді. Мен ішпеймін десем де, қазір ішпесең байлап қойып ішіреміз деп. Күйеуіңіз негізі бұрын соңды өзіңіз осындай диспансерлерде жалпы тіркеуде тұрмадыңыз, жалпы сау деген қағазыңыз бар ма? Осыған байланысты айтыңызшы. Бұрын соңды барып едіңіз ол жерге? Жоқ, мен ешқашан психдиспансерінде учетта болған емеспін. Қазір де тұрмаймын. Ешқашан психиатрның көмегіне жүгінген де емеспін. Сол ешқандай направлениясыз, нұсқаулықсыз мені қабылдап алып қала берді. Енді одан кейін енді 4 еңгезердей жігіт сізді қинап алып барғаннан кейін. Сіз ол жерде қанша уақыт ұстап отырды? Мені 3 күн ұстады. 3 күн ұстады. Жалпы диспансерге жатқызды, тексеріп кіргізді. Одан кейін сіз ол жерден қалай шықтыңыз? Қалай шығарды жалпы? Жалпы ол жерге түсіп қалған адамның шығу мүмкіншілігі жоқ. Себебі мәжбүрлеп дәрі уколдарын береді екен. Өйткені мен кірген кезде қаншама байланып жатқан әйелдерді көрдім. Жаңа ауыр ахуалдағы науқастар. Маған да сондай мәжбүрлеп дәрі ішкізді ғой. Дәрі ішкен жаңа әйел қыздарды көріп отырмын ғой. Олардың жаңағы уже аузынан су ағып, өз-өзін ұстай алмайды да. Кәдімгі бір не ұйқылы емес, не ояу емес, шайқалып отыра береді. Мен соларды көрдім. Сосын маған таблетканы, жаңа психотропты алып кірген кезде мен уже түсіндім. Егер сол таблетканы ішсем, мен сол сияқты қалып қоям. Мен шығу мүмкіншілігім болмайды. Сондықтан мен оны ішкен сияқты болып, бірақ ішкен жоқпын. Мен ішкен жоқпын. Тексерген жоқ па бүйтіп? Тексерді. Сол тексеруден өттім. Мен өттім. Енді шығар кезде қалай болды? Дәрігерлер келді. Мені суббота апарып тастаған. Суббота күні жаңағы қабылдау бөліміндегі врач 6-ға 15 минут қалғанда апарған ғой. Мені сол болды, алып кіріп кетіңдер деп, дәлші өзі үйіне кеткен.
ешкім мені тексерген жоқ. И ол понедельник күні келеді. Дәл сол врач заведующий отделение екен. Кім Понедельник. аты жөнін білесіз бе? Иә. Тажибаева Азиза Жамалдиновна. Ол кісі келіп, бірінші жаңағы менің палатама психиатрды жібереді, сұхбатқа психологты, невропатолог бәрін жібереді. Мен болған оқиғаны спокойно айтып берем. Осындай жағдай, осындай конфликт болған. Қазір менде қорғау нұсқамасы бар. Іздеп келеді. Сотпен сіз Қорғау нұсқамасы бар. Мен заңды түрде қазір қорғалып тұрмын деп айтқансын. Бір кезде врач өзіне шақырды. Мені надзиратель апарды врачтың бөлмесіне. Сол кезде тағы да врачқа мен айттым, мені шығарыңызшы деп айтқан жоқпын. Мен просто айттым, сіз мені тексерместен қабылдадыңыз ғой. Маған мәжбүрлеп дәрі ішкіздірдіңіз ғой. Неге олай жасайсыз? Мен заңмен қорғалып тұрмын. Менің қазір Түркістанда заңды өкілім бар. Менің адвокатым жұмыс істеп тұр. Ол кісі іздеп келеді деп айтқасын, ол қорқып, шынымды айтсам, сені жаңағы главврачтың орынбасарының звоногы арқылы мен қабылдаған едім, мен білген жоқпын деді. Сосын дәл сол главврачтың орынбасарын шақырып келді. Содан екеуі бүйтіп қорқып тұр да, білініп тұр. Енді оңай емес қой, жынды емес адамды жынды деп кіргізіп қайтадан мені сұрақтар қоя бастады. Мен сол айтып бердім, осындай жағдай болды, осындай жағдай болды. Сіздер маған дәрі ішкізіп жатсыздар. Мен дәріден наоборот хуже болып жатыр маған деп солай. Содан болды, сізге енді дәрі бермейміз. Қазір күйеуіңізді шақырамыз, сізді алып кетеді. Содан менің күйеуімді шақыртты. Ол кісі баламмен келген. 17 жасар баламмен. Мына әйелің саппасау, алып кет десе, жоқ, бұл сау емес. Бұны шығармаңыздар. Мені сенбесеңіз балам айтады деп менің балама өтірік жауап беруге мәжбүрлеп баламды айтқызады. Сосын екі врач айтады, біз таң қалдық дейді, қалайша бала өз анасына соншалықты қарсы. Давайте қызына звондап көрейікші, тексеріп көрейікші деп менің 15 жасар қызыма звондайды. Сол кезде жаңа баламның айтқанын бәрін қызымнан сұраған кезде қызым мүлдем қайшы жауап береді. Сосын врачтар айтады ғой, сенің проблемаң керегі жоқ, алып кет. Содан маған кіріп айтады палатама. Біз жаңа күйеуің келіп тұр, сені алып кетеді, шық дейді. Сосын мен күйеуіммен бармаймын деймін. Мен қорқамын. Сізді алып келгеннен кейін? Қорқамын дедім. Онда деді, сені біз шығара алмаймыз дейді. Сені бір туысқаның алып кету керек. Сені өзіңді шығармаймыз деді. Сөйтіп? Онда туысқаныма звондайын десем, өз телефонын берді. Бірақ бастапқыда маған берген емес қой, мен сұраған кезде. Ол бермеген еді. Сол кезде маған өз телефонын берді. Мен әпкеме звондадым. Уже кеш болып қалған ғой. Содан енді әпкем айтты, мен қазір бара алмаймын, ертең азанда ерте барамын деді. Онда сен шығармаймыз біз деді. Қашан келеді, сол кезде шығасың. Дияра ханым, танисыз ба? Білесіз ба негізі? Осы оқиғаға байланысты жалпы құлақтарсыз ба? Иә, құлақтармыз. Бұл кісіні қандай себеппен алып келеді негізі? Бұл кісіні өзінің жолдасыңыз ғой. Жолдасы мен өзінің баласы жолдасының арызы негізінде өз еркімен алып келген. Қабылдаған бізде. Сөйтіп қабылдадыңыздар, қанша уақыт ұстадыңыздар осы? Бізде 9 күні жатса, 10-11 күнге үшін ұстадық. 11 күні мен дүйсенбі уақытында болғанда байланысты бөлім меңгерушімен бірге қоса
сұралды бұл кісі болған жағдайлардың не жағдай болғанын бәрін. Содан кейін жолдасы шақырды. Жолдас шақырған екен сол күні шығарамыз дегенде бұл кісі жолдасымен қайтпаймын деді. Содан кейін ол күні қалды да ертесіне әпкесін шақыртып, әпкесінің жаңағы тілхатыменен, өзінің де тілхатыменен стационарлық емді жалғастырмаймын деген екен. Бөлімшеден шығарғанбыз. Жалпы бұл жерде қабылдау несі тәсілі қандай кезде қабылдайсыз? Бізде мекемеде жоспарлы ем деген бар. Экстренный госпитализацияны шұғыл түрде алып келетіндер бар. Өз еркімен алып келетіндер. Жаңа экстренный госпитализацияда жедел жәрдем көмегімен алып келетіндер бар. Самообращение дейміз, әрбір азамат құқығы бар, өз еркімен келсе де қабылдаймыз. Енді келген кезде бір құжат тексеру ондай бола ма? Мысалы, болуы мүмкін ғой, неше түрлі жағдай, мысалы, әйеліме ренжісуі мүмкін, сөйтіп кеп жатқыза бере ме, жоқ әлде оны бірінші тексере ме, қалай болады? Тексергенде міндетті түрде тексеріледі, шағымдар сұралады. Жатқызатын адамның өзінен шағымдар сұралады. Алып келген кісілерден соң объективный, субъективный анамнез дейміз. Солардың бәрі сұралады, содан кейін бар науқасты жатқызып, емге жатқызылады егер көрсеткіштер болатын болса, шұғыл түрде жатқызуға. Енді бұл кісіні қандай себеппен жатқыздыңыздар? Бұл кісі өзі айтты ма, мен жадам деп? Мен енді ол кезде басы-қасында болған адам емеспін. Ол жерде дежурный врач болған, сол дежурный врачтың қарауыменен жатқызылған кісі. Нақты мен өзімнің басында болған емеспін ол жерде. Енді показаниясы болған екен. Тем более ол жерде күйеуі, жолдасы, одан кейін бар баласының екеуінен сұралған болу керек. Үй жағдайында айқай-шу шығарады деген, шақ ұстап жүгіреді деген несінде арызында көрсетілген. Мен қазір шатысуым мүмкін, көп нәрсені айтатын болсам. Ол тағы да қосымша көріп шығу керек барлық нәрсе. Одан бөлек бейнебақылау камералар бар ғой, бейнебақылау камералары бар. Бейнебақылау камерасын бақылаған кезде бұл кісінің баласымен келген жөнінде жалпы камерада түсіріліп қалған бар ма? Камерада түсірілгенде ол жерде баласымен келген мен өзім көрген емеспін. Ертесіне шақырттық қой, біз дүйсенбі күні қосымша жаңағы нелерді жинаймыз деген екен, баласын шақырттық. Баласымен мен жеке сөйлескенім бар. Күйеуіммен жеке сөйлестім, бұл кісінің өзімен жеке сөйлестім. Дәл мен ана бағана анықтаманы көрдім да, ішінде бұл кісінің 4 бала-шағаңыз бар, иә? 4 бала-шағаңыз бар. Қалған бала-шағасынан сұрадыңыздар ма? Жалпы басқа да куәгерлер бола ма мысалы? Жаңағыдай адам негіз бола ма? Басқа бала-шағасынан мен сол жерде сіздің беруіңізбен, телефонын беруіңізбен қызыңызға звондадық. Дұрыс па? Не деді қыз? Қызы семья жағдайында, жанұялық жағдайда ұрыс керіс болғанын айтып түсіндірді. Ал баласы мүлдем басқаша айтып түсіндірді. Ол жерде енді көбіне мен ойлаймын, жанұялық жағдайлар байланысты болған ұрыс керіс. Баласының айтуы бойынша, түнгі уақыттарда өзімен өзі айқайлайды. Сонда теріс қылықтарды істейтін баласы сол кезде айтып түсіндірген. Ал қызы ондайды айтпады? Қызы басқаша нәрсені айтты. Әпкесімен сөйлестік, әпкесінің сөзі бойынша ол кісі мүлдем басқа нәрселерді айтты. Соны ертесіне келді. Әпкем келген кезде енді мен артық ештеңе айтқан жоқпын. Осы жерден шығып алсам екен деп тұрмын ғой, енді әйтеуір шықсам екен деп тұрмын. Бәрі жақсы деп тұрғам, әпкеме қарап сөйтсем айтады, сіз қолхат жазыңыз, менің осындай сіңілімді дейді учетқа қоймауыңызды сұраймын деп дейді жазып беріңіз дейді. Сосын мен әпкем жазып жатыр. Сосын мен айттым, әпкеме, не үшін сіз жаздыңыз? Жазып жатырсыз, мен сау адамды сіз учетқа қойма деп қалай жазасыз? Сосын мен ана жерде айтып бердім, осындай істеді маған, бәрін айтып берген едім. Ол әпкем өзі заңнан хабары бар, юрист кісі. Айтты, қандай сендер істерің дұрыс емес, давай бізге выписка бер. Ол кісі бермеймін деді. Не үшін бермеймін? Сол жаңағы замглавврачпен жаңағы Тәжібаева, Абенов пен Тәжібаева екеуі біз бермейміз деді. Бермейміз деп аяқ тіреп тұрып алды. Керек жерге дейді бізге запрос жіберсін, біз сіздің қолыңызға бермейміз дейді. Содан әпкем біраз заң әпкеп сөйледі, заң жағынан біледі ол кісі. Сосын барып берді ақыры. Соны где-то 1 сағаттай алыстық қой, соны бір қағазды аламыз. Берді ме қағазыңызды? Иә, қағазын беріп. Ол жерде
иә дені сау деп шығарған ғой и жазып берген. Осылай скотчты алып келді, киімінде скотчы бар еді, жылап тұрды, күйеуіне айтты, алып кетші, қалдырмашы деп айтты, есі бәрі анық, жауап беріп тұр. Осындай дәрілерді ішкіздік деп көрсетіп берген да. Ал енді жарайды, ол енді бұл өміріңіздегі ең үлкен сынақтың бірі шығар. Енді сізді былайша айтқанда оңай емес қой, енді сап-сау адамды жындыханаға алып бару. Енді оның несін заңды түрде жазасын беру үшін қандай қадамдарға бардыңыз? Біз әпшеңіз заңгер болса арыз жазған шығарсыз. Иә. Ол жерден шыға салып, біз Түркістан облысының прокуратурасына барып арыз тастадық. Одан қалалық полицияға келсек, сіздер прокуратураға тастасаңыз, бізге керек жоқ, жазбай қойыңыз деді. Содан бір ай уақыт өтті, ешкім еш жерден дерек жоқ. Содан мен өзім қайттан қалалық полицияға арыз тастадым. Содан қылмыстық іс қозғалды. И сәуір айында қозғалды іс. Осы күнге дейін ол іс 2 рет қысқарып кетті. Қазіргі таңда 3-ші рет тергеу істері басталды. Ал енді қазір қандай заңгерлермен жұмыс істеп жатырсыз? Осы сіздің жұмысыңызды ары қарай жүргізетін заңгерлер бар ма? Жалпы көмектесемін деп жатқан азаматтар бар ма? Иә, мен өзім адвокатым бар. Одан да басқа желідегі қоғам белсенділері көмек көрсетеміз деп маған қолдау көрсетіп жатыр. Онда біз қазір сізге қолдау білдіретін Амангелді Батырбекпен тікелей байланысқа шығайықшы, мүмкіншілік болса. Амангелді аға, енді жалпы естімеген елде көп жалпы әділетсіздіктің мұншалықты осындай сорақылығы мен өзім бірінші рет өзім көріп тұрмын. Мына бүгінгі келген кейіпкеріміздің айтып жатқан жағдайынан сіз хабардарсыз ба? Осыған байланысты өзіңіз не айтасыз? Азаматтық позицияңыз қандай? Жалпы бұл мүмкін нәрсе ме? Қазақстанда сені сап-сау адам жындыханаға жатқызып, кейін жындыханадан сен сау екенсің деп шығарып жіберіп, ары қарай ешқандай ешкім еш жаққа жауап бермейтін жағдайға жету мүмкін ба осындай нәрсе? Бұл Диара біз прокуратурада тұрған кезде сол жерде шағымданып келген екен. Сөйтіп өзінің басында оқиғасын қысқаша айтты. Қысқаша айтқаннан кейін менде журналистік қызығушылық пайда болды. Өзімнің телефон номерімді берді. Сөйтті де ол бірінші сұрақ қойды. Аға, егер адам жынды емес адамды жындыханаға қамау мүмкін ба деді. Мен айттым, қалай, ол мүмкін емес ешқандай дедім. Мен жынды емеспін, бірақ жындыханаға қамалдым деді. Содан кейін менде жаңа журналистік зерттеу жүргізу қызығушылығы пайда болды. Сөйтіп оған сол жерде телефон номерін тастап кеттім. Бір күннен кейін оны хабарласты. Хабарласқаннан кейін Түркістанға барып арнайы кездесіп, осы оқиғаны естігенде шынымен мен жаңағы өте таң қалдым. Жаңа жағдай. Сап-сау адамды егер біздегі мынау жаңағы психиатриялық аурухана дейді ғой. Егер олар қаласа, сап-сау адамды жындыға алатындай қабілеті бар екен. Бұл деген енді масқара. 37 жылды біздегі қалай азаматтарымызды осындай жынды қылып, қолдан жынды қылып, ақырағында олар өздерінің жынды емес екенін дәлелдей алмай, талай азаматтар өліп те кетті ғой. Анау сұмдық әлі сонда біздің жағдайымыз, біздің мынау жаңа Қазақстан деп жатырмыз, басқа деп жатырмыз, мынау орта ғасырлық жағдай ғой. Мынау масқара. Егер бұл мәселені қазір осындай деңгейде бұқаралық ақпарат құралдарында және әлеуметтік желіде көтермесе, бұған қазір тамырына балта шаппаса, бұл деген масқара.
бұған біздегі құқық қорғау органдарының қалай көз жұма қарап отырғанына таң қалдым. Мысалы, мына Диораның жаңағы күйеуінің травматикалық қаруы бар. Ол жаңағы автомат, Калашников автоматының оқтары шыққан. Бұл қалай ол? Қоғамда адамдардың арасында жүр. Мен таң қалып отырмын. Бұл біздің Түркістан облысының мынау полиция қызметкерлерінің сын бұл. Қалай ол қылмыстық іс бірнеше рет қысқарған? Кімдер оны құқық қорғау органының басшылығында демек осыған мүдделі адамдар отыр. Менің егер заңгер ретінде айтатын болсам, мүдделі адамдар отыр. Осы қылмыстық жол. Енді бұған енді қандай қадамдарға барамыз енді, жалпы не істеуге болады енді? Өзіңіз зерттеген шығарсыз, былай сүзгіден өткізген шығарсыз. Мен толық зерттедім. Менің өзімнің жоспарым бойынша қазір мен сенімді өкіл ретінде осыдан бір күн бұрын Түркістан қаласының жаңадан тағайындалып келген өте мықты полиция қызметкерді білемін мен. Жасұлан деген бауырымыз осы Түркістан қалалық полиция басқармасының басшысы тағайындалып келді. Ол қазір осы мәселе бойынша хабардар. Мен оған жаңағы менде бар құжаттарды, менде бар деректердің бәрін көрсеттім. Ол өзінің жеке бақылауына алатынын айтты. Мен қазіргі таңда осы Диараның сенімді өкілімін және осы істі ақырына шейін жеткізуге барлық күш-жігерімді саламын. Рахмет, Амангелді аға. Бізбен байланысқа шыққаныңызға. Бұл жерде айта кететін нәрсе тек қана жаңағы бұның күйеуі не қана қатысты емес. Бұл жерде психиатриялық ауруханадағы мүдделі тұлғалар, қызметкерлер де жауапқа тартылу керек деп санаймын. Болды, Амангелді аға, біз сіз түсіндік. Біз білеміз сіздің бір істі бастап аяғына дейін жеткізетіндігіңізге. Амангелді аға, бізбен байланысқа шыққаныңызға сізге рахмет айтамыз. Сау болыңыз. Қазір мынау облыстық психикалық денсаулық орталығына қалай кіргеннен мен байқадым, сізде сәл қорқыныш бар. Әрине. Өйткені қорлық көрдім ғой, мен бұл жерден қорлық көрдім. Оның үстіне сол өзі қабылдап алыңдар деп бұйрық берген врачтың өзі қазір басқаша айтып тұрды. Әрине маған бұл жер жақсы елестер алып келмейді. Қалай дәрі ішкізіп тастадыңыздар ғой, мен тексерместен десем, қалай күшті демалып қалдың ба деп үстімнен күліп сөйлеген. Құжат ешнәрсені белгілемеді келді да, дұрыс па, дәл солай ма? Құжатыңызды алды ма? Менің не жеке куәлігім жоқ, күйеуімнің жеке куәлігі жоқ. Ол жерде қалай алып қала бердіңіздер? Мен сіздерге жалынып тұрдым. Мені скотчтап алып келді ғой маған. Bir звонокқа рұқсат еттіңіздерші деп. Мен сіздерге айтайын, денсаулық кодексі бар. Денсаулық кодексінің 137 бабының бірінші тармағы болу керек, мен жазып қылсам. Ол жерде егерде обращение болған уақытта науқас өзіне жауап бере алмайтын болмаса, жаңағы әртүрлі жағдайлар болады, өзіне болмаса жанындағы адамдарға зиян келтіретін жағдайлар болатын болса, біз 2-48 тәулікке шейін науқасты алып қалып, обследование дейміз, объективный, субъективный анализдерін бәрін жинап болғанша алып қалып қарауымыз қажет. Егерде сол моментте біз отказ жасап жіберетін болса, бұл кісі үйіне барып тағы бірдеңе болса, тағы да ол кезде біз кінәлі болып жатамыз. Сол себептен денсаулық кодексінің талаптарына сай біз науқасты алып қалып 2 күн наблюдение жасап 2 күннен кейін жіберу тәсілі қалай? Мысалы мені кеп жатқызды, біреу кеп жатқызды, жаттым, мен сау деп сіздер айттыңыздар, осында показания бердіңіздер, содан кейін мен өз еркіммен бұл жерден сіздер шығармайсыздар ма? Міндетті түрде күйеуі немесе басқа бір туыстар алып кету керек па? Енді психикалық мінез құлқында бұзылысы бар науқастар болатын болса, біз міндетті түрде туысқандарын шақыртып жібереміз. Себебі облыс центрі, біз Түркістан қаласында емеспіз, басқа емеспіз. Науқастардың көбісі аудандардан келеді.
қалтасында қаражаты жоқ. Сол себептен туысқандар міндетті түрде шақыртып, туысқандарының қолына ұстап тілхатымен жібереміз. жоқ, бұл кісінің тұрақты жері Түркістанда. Мен түсінім, Түркістанда ма? Түркістан тұрады. Түркістанда білесіз, осындай дәл орталық бар о жақта да, Ол жерде біздің облыс бойынша психикалық денсаулық орталығы стационарлық көмек көрсететін ұйым тек қана біз болып саналамыз. Ол жерде Түркістанда бар, ол жердегі ұйым амбулаторный служба дейміз. Олар тек қана күндізгі уақытта қызмет көрсететін ұйым болып табылады. Ол біздің де өзіміздің психикалық денсаулық орталығының бір құрам бөлімшесі болып табылады. Бірақ ол кісілер тек қана амбулаторный служба, күндізгі уақытта медициналық көмек көрсетеді. Сіз айтыңызшы. Сізге Абенов мырза, мен кейін келдім ғой камера запистерін алуға. Сол кезде сіз айттыңыз ғой, бекер алыппын, енді алмаспын телефон звонокпен. Қоймай қойды ғой звондап. Демек сізге звондаған алдын ала. Сол үшін сіз Тәжібаеваға бұйрық бердіңіз ғой. Осында Ибрагимова келе жатыр деп. Тәжібаеваның өзі де айтты маған. Абеновтың звоногы арқылы мен сені жатқызған едім. Бұған не дейсіз? Мен ол кезде де айтам, қазір де айтам ол нәрсені. Маған сол Түркістанда жұмыс істейтін фельдшер звондады. Мен нақты ол кісіге кім болатынын білмеймін. Туысқанымызда осындай жағдай болып жатыр екен деді. Күйеуінің желкесін тістеп алыпты, пышақпенен жүгіріп жатыр екен, бала шағасына тыныштық бермей жатыр екен деген. Енді мен телефонда естіген екен нәрсені ақылдастым. Басында бір апта бұрын звондаған кезде жоспарлы түрде алып келесің деп айтқан тұғым. Поликлиникаға келесіз, консилиум жасалынады. Сөйтіп как раз демалыс күндері 8-ші, мен өзім білуім бойынша 8-ші мартта демалыс күндері әйтеуір. Сол күндері звондады. Мен де кісілерге звондап ақылдасып, ондай жағдай болатын болса, пышақпен жүгіріп жататын жағдай болатын болса, онда алып келсін. Қабылдау бөлімінде қарайық, содан кейін барып көрерміз деді. Содан кейін мен ол кісіге звондап айттым, бұны действительно пышақпенен жүгіріп жатқан жағдай болатын болса, ол міндетті түрде алып келу керек. Жанындағыларға, болмаса үйіндегілерге, бала шағасына зиян тимей жатқан уақытта деп. Әңгіме сондай болған, мен айтып отырмын. Сұрағымда алып кел деп айтыпсыз, алып келіп тексеруге, енді неге тексермейсіздер? Алып келді да мен прямой ішке алып кіріп дәріш қыздырып тастадыңыздар. Бұған не дейсіз? Сізді алып келгенде, сізді алып келді, кезекші дәрігер сізді қабылдап алды. Мен жаңа айтып отырмын ғой, мынандай арызы, бұл кісінің жолдасының арызы бізде тұр. Не деп жазған ол жерде бар. Сондай арыз болған екен, ол міндетті түрде 2 күнге жаңағы наблюдение дейміз, бақылауға жатқызылды. Профилактикалық жатқызылды енді. Енді дәрілік заттарды беру, тыныштандыру үшін, тыныштандыру мақсатында. Енді бұл кісі келген уақытта жаңағы депрессиялы жағдайда өзінің айтуы бойынша жаңағы күйеуім мен жолдас балалар аяқ қолымды байлап келді. Басында сол жерде сұрақтар сізге қойылмады емес, қойылды. Ол кісіге де сол кезде жауап беру керек еді сізде өзіңізде. Мен ешкім тыңдаған жоқ қой. Мен айтып тұрмын, мен спокойно айтып тұрмын. Ол видеозаписте де көрініп тұр. Мен білуімше бұл жағдайлар бойынша құқық қорғау органдарында бұл кісінің арызы түскен, тергеу амалдары білуімше жүрді. Нақты шешімді енді сол кісілердің шешімі береді деп ойлаймын мен де. Бұл түсінікті. Күйеуіңіз оншалықты осындай нәрсеге алып бару үшін араларыңызда бір үлкен бір кикілжің туындады ма, кек па? Бұл мәселе бір нәрседен туындау керек қой, дұрыс па? Не үшін, қай жақта пайда болды бұл әңгіме? Бұндай қорқыту, жалпы сізді сындыру, оған не үшін керек ол кісіге? Өзі ұрып соғу ол бірінші рет емес. Бұрыннан болып келе жатқан жағдай еді. Бірақ енді мен отбасымды сақтау үшін ешқашан бұрын арызданған емеспін. Мен бұл ісі тоқтамағасын, мен ол кісіге айттым. Болды, екеуміз екі жаққа кетейік. Шыдамым шегі бітті уже. Содан енді мен оған ескерттім, енді мен ұрма, қол көтерме маған десем, ол оны серьезға қабылдаған жоқ. Елемеді. Содан 2-3 күн өткесін тағым жанжал шығарып ұрып салды. Содан мен өзінің жаңағы қаруы бар тұғын, заңсыз сақтаған, сомен қорқытып, мен сол жерде полиция шақырып, жаңағы қаруын полиция қызметкеріне оқтарымен бірге өткізгенмін.
Содан оған қылмыстық іс қозғалып кетті. Сол қылмыстық істен құтылу мақсатында, кек алу мақсатында жаңағы мені ауру етпекші, жындыханаға апарып, ауру деп танып, солай істемекші болды. Онда тапаншамен жалпы қару, оқтар сіз жаңағыдегі арнайы психдиспансерлік орталыққа бармай тұрған кезде ол табылып еді, ол оқиға? Иә. Қылмыстық сол кезде қозғалып еді? Иә. Ол жабылып қалды ол іс? Жабылған жоқ. Условный берді ме? Жоқ. Өйткені полиция қызметкері, жаңа түнде келген полиция қызметкері, оны оқтарды сумкасына салып, қаруды да алып кеткен. Содан ол оқта қаруды жоқ болып кеткен. Ертесі күні маған участковый келген кезде ешқандай қару, оқтар білмейміз, көрмедік деп. Ал мен бұл оқтарды, қаруды ана түнде полиция қызметкеріне беруден бұрын оны суретке түсіріп алған едім. Сосын міне мен осыларды бердім ғой деп көрсеткен кезде бір сағаттан кейін қару, оқтарды үйге жаңағы қызметкер өзі алып кеп столға қойды. Бір кезде жаңағы түсірілім тобы келді видеолармен. Оперативный, да. Солар түсіріп жатқан кезде екі жаңағы бейтаныс куәларды алып кірді. Жаңағы қару жарамсыз халде сынып әкелген, сындырып әкелген. Сындырып әкелген. Оның алдында алып кетті, кейін оперативный шогымен келіп, сындырған күйінше мен соны түсіріп... Ұйымдасқан қылмысқа қарсы топтың УБОП деген жазу болды ма арт жағында? Есімде жоқ. Жазуымен болды ма? Иә, бәрі. Сөйтіп келді, сөйтіп сынған қаруды қойды, оқтарды қойды, сөйтіп суретке түсіріп, сөйтіп алып кетті ғой. Соя, осы қаруларды мына жерде сақтаған деп көрсетесін деді. Сөйтіп енді ана пакетте тұр ғой. Мен жарайды деп былай көрсетіп атсам, бір кезде қарасам, жаңағы сынық қаруда, мен сынық қаруды өзім берген сияқты болып көрініп тұрмын да. Сонда мен түсінгенімше, сіз күйеуіңіздің үйде қаруы болды, соны полицияға өткіздіңіз. Содан басталды, үлкен кек дұрыс па? Енді одан кейін сізде арнайы 4 жігіт, қасындағы жігіттер кімдер олар? Олар достары ма, кім? Иә, жақын араласып жүрген достар. Екеуі досы, біреуі інішегі. Інішегі ма? Ал енді одан кейін сізді тергеушілер шақырды ма? Шақырып осы іске байланысты бір нәрсе сұрады ма сізден? Иә, тергеу басталды, бірақ объективті, жан-жақты ешқандай тергелген жоқ. Кейбір... Сотқа жетпей қысқарып кетіп отты? Иә, психбольницаның нелерін, врачтар, жаңа Абенов, Қабілет пен Тәжібаева, Азизаны шақырып, біз одан жауап алдық деді, бірақ менімен беттестірген жоқ. Өздері қысқартып тастап, сол қысқарғаны бойынша маған ешкім хабарлаған жоқ. Қысқартып, сразу прокуратураға өткізіп, прокуратурада сонымен келісіп, істі жапқан, бекіткен да. Жаңа қаулыны, қысқарған қаулыны бекітіп берген прокуратура, қала прокуратурасы. Енді қазір мен түсінгенімше, сіз қазір құзырлы орган қызметкерлеріне де мүлдем ешкімге сенбей қалдыңыз ғой. Соңғы вариантыңыз деп, соңғы нұсқаңыз болып келіп отырған, прокуратураға бардыңыз, полиция қызметкеріне бардыңыз, тағы қандай органдарға бардыңыз? Иә, мен қала полициясына жаздым, одан қалалық прокуратура, облыстық прокуратураға хабарластым, жәрдем сұрадым, облыстық департаментке жәрдем сұрап бардым, барлығының жеке қабылдауында болдым. Бірақ ешқандай да істің жаңағы шешілетін түрі жоқ та. Қарап тұрсам, бір енді осы телевидениеға келіп көмек сұраудан басқа амалым қалмады. Бала-шағаңыз қалай жалпы араласасыз ба қазір? 4 бала-шағаңыз, 3 бала-шағаңыз өзіңіздер бірге тұратын шығарсыздар? Иә, 3 бала-шағам менімен тұрады. Ал үлкен баламды маған қарсы қойып қойған. Жалпы әкесін көріп тұрған бала-шағаңыз? Жоқ, әкесі көрмейді әкесін. Алимент төлей ме 4 бала-шағамен ажырасқаннан кейін? Жоқ. Талап еттіңіз ба негізі? Иә, алимент талап еттім.
сол сот орындаушылар звондап мазасын алған кезде бір салып қояды ақша 50 000 теңге. Сосын 3-4 ай жоқ болып кетеді, тағы сот орындаушы хабарласқан кезде тағы бір 50 000 салып қояды. Енді қазір қорқыту үркіту жоқ па? Қазір қорқыту жоқ, бірақ мына істің қысқарып, жабылып кетіп, мысалда, ешкім кінәлі емес, не врачтар, не мына 4 жігіт кінәлі емес екен. Сонда мен қашан қай жағымнан қауіп төніп қалар деп кім кепіл деймін да, кім кепіл тағы мені бір жолдан ұрлап кетіп, бір шықпайтын жерге апарып тастамасқа. Тастаса кім кепіл деймін да, мен содан қорқам. Мен содан қорқып өмір сүріп келемін. Фотодағы суреттерге келейікші, мынау бет жақ бетіңіз жырылған, иығыңыз көгерген, сол кезде жалпы арыздандыңыз ба? Полициялар қандай шара қолданды сол кезде? Қамау, 10 күнге қамау, 5 күнге қамау. Жаңағы беттерім қатты соққы жеген ол сурет, жаңағы 3-4 жыл бұрынғы оқиға. Сондай жағдайға келтіретін, бірақ мен арызданған емеспін. Ал кешегі жаңағы желкем көгергендері, олар сол күнгі осы ақпандағы оқиға, мен полиция қызметкерін шақырғанда, олар оған ескерту берді. И 30 күнге қорғау нұсқамасы берді. Бір айға, иә? Бір айға. Соттың шешімімен. Иә, соған қарамастан бұл мені апарып тастады. Сол қорғауда бола тұрып, соған қарамастан апарып тастады. Енді сіз қазір енді мен түсінгенімше, енді осы уақытқа дейін осыншалық нәрсені көрген екен, біздің елдегі заңның үстем қормайтынына көзіңіз жете бастаған сияқты, сізді қорғайтын заңның жоқ екенін. Мен ойлағаным ғой, енді мен әйелмін, мен әлсіз топпын, мен заңға жүгіндім. Қазір ешқандай заңның әлсіз екеніне мен анық көз жеткіздім. Бір адам жазасын алған жоқ, қылмыстық қылмыс құрамын көріп тұрған жоқпыз дейді. Тергеушілер айтады. Бұл істе қылмыстың құрамын көріп тұрған жоқпыз деп делоны қысқартып жатыр. Бірақ менің қолымда дәлелдерім өте көп. Бейнетаспалар, сол психбольницадан алынған бейнетаспаларым бар. Соларды көре тұра, біле тұра, менің соншама сол құқық қорғаушы органдарға, заң қызметкерлерінің алдына кіріп, өзі жаңағы проблемамды айтып, осылай шырылдап жүрмін, көріп тұр оларда, бірақ осыншама қылмысқа көз жұмып отыр. Тоқтағы оқиға осы соңғы кезде шулап кетті. Өткенде білесіз, осыдан 2-3 күн бұрын бір қыз, қаракөз қазақтың қызы, екіқабат болды, аяғы ауырып болды. Жалпы ояқтағына қарап жүретін надзирательдер қалай қарым-қатынас жасайды екен емделушілерге? Ол жақта кіріп түсіп қалған адамның бүкіл құқықтары айырылады. Яғни сіз ол жақта сол кісілер не айтады, соны жасайсыз. Жоқ, я немесе мен қаламаймын деп айта алмайсыз. Сіз жоқ деп айтсаңыз, сізді байлап тастайды, уколдарын салып тастайды. Олар білгендерін жасайды екен. Мен оның бәрін көріп тұрмын. Менің уже дәріні ішкізді ғой маған. Мен енді ішкен сияқты болдым. Олар біледі екен, дәрі ішкесін уже адам өзінен кете бастайды. Несін жоғалтады. Содан маған жаңағы надзирательдер тиісіп, денемді ұстап, солай әрекеттер жасады. Мен өзім есімді біліп тұрдым. Мен айттым, аға, тиіспеңіз, мен мына жерден шығамын, білесіз, мен денім сау. Солай ескерттім, бірақ та мен түсінгенім, ол жақтағы надзирательдер білгендерін жасайды екен. Мен соған анық көз жеткіздім, өйткені маған сол істерді істеді. Үйдіп жатып, сондай нәрсе ситуацияны көру, ана-мынау адамға үлкен психологиялық соққы болады деп ойлаймын.
Сондықтан мынау сіздің басыңыздан өткен сынақты мен білмеймін, енді басқа да мүмкін әйелдер көріп жатқан шығар. Иә, менен басқа да әйелдер, қыздар бар, 16 жасар қызда кеп тастаған, бір 21 жасар қызда кеп тастаған, дені сау, кәдімгідей, бірақ олар шыға алмай жүр. Кәдімгі бір курс 45 күн екен, сол дәрілерін ішіп жүр. Надзирательдер олар білет, мынау сау емес, өздері білет. Қайсысын қалай әкеп тастаған, бәрін историясын білет олар. Сондықтан ол мекемені тексеру керек. Міндетті түрде тексеріңіздер. Ол жақта қаншама адамдар шықпай қалып жатыр. Сізге үлкен алғыс айтамыз. Рахмет, барынша бізге ашылып, бар оқиғаны баяндап бергеніңізге. Әрине, айтудың өзі оңай, бірақ бұл жағдайда адам жүрегінен өткізсе үлкен сынақ болатынын біз білеміз. Сізге тек қана жақсылық тілейміз. Біз қазір мына эфир арқылы құрметті Қазақстан Республикасының бас прокуроры, премьер-министр, ішкі істер министрі, дәл осы Түркістандағы аяулы ананың жағдайын назарға алсаңыздар деймін. Жедел түсірілім бағдарламасы осымен тәмам. Келесі кездескенше ел аман, аналарымыз ешқашан ауырмасын, қиындық көрмесін.